Сәлем, достар! Сіздермен мен, Шалби. В общем, достар, біздер бүгін не тақырыптан көріп тұрғандардай, бомж өмірі. Енді осы видео өте керемет болады деген ойдамын. Иә, және де осы видеоға давайте 50 лайк, смело 50 лайк жинап тастаңдар. Және де, достар, ана описанияда тұрған ана описаниеде бір канал бар, сол менің екінші каналымда. Соған кірді, подписаться бас та, колокольчик басып жібер, сосын видеоларыма лайк бас емес, сосын ары қарай таратып, там пиарлайсың ғой. Хе, ойнап айтамын, ассалаумағалейкум десей. Иә, ассалаумағалейкум, мен ғой бұл. Иә, в общем, күн батты. Ал енді менің видеом көріңдер, күн батып жатыр ғой. Е, мә, біздің үйден де осындай ғой да. Е, сикоше, тұршы, нубике, нуб, тұршы, сен келіп тұр, е, мә, тұршы, мә. Ай, шаптырамын, кеттім. Кеттік аралға. Oh my God, нуб, мә, мына жер таныс па? Е, мына жер таныс қой. Е, ембәл деген сияқты ше. Е, біздің үй жоқ қой. О, мұнда алмаздар жатыр. Е, жоқ, мен алмазға жақындамаймын. Тек ал, мә, мұнда алмаздар жатыр. Алмаздарға жақындамаймын. Тек алмаздар емес, мен все, енді вообще жақындамаймын. Уф, жазамыз. Менен саған подарка, қабыл ал. Да ну. Е, тотам не депті? Біз аралдан кеше ғана тықтық қой, құрсын, қалай пайда болдық бұл жаққа? Қайдың, кеше ояндық қой қазір ғана, үйме. Е, соны айтамын. Мынау бізге подарка ма? Е, подарка беріпті ана, е, е. Сонда біздің Өте- жазамыз бітті деген сөз ғой. Иә, соны айтамын. Ес, мынау, мынау, мына, мә, мынау не? Мынаны біреуін бүгін соғымға Мынау аламыз. Короче, давай мен сиырларды сатамын, сен қойларды сат. Е, ол қантаға кетеді екен. Уа, мынау, мыналарды мен сатамын, сен аналар жағын сат. Е, Ну, Челси. Ау. Е, маған мынаны берді. А, вау, менде де алмас бар екен айтпақшыдай. Мә, вау, еще тағы тамақ бар. Е, мынаны бөлшектеуге болады. Тоже карта бар. Е. Мә, біз тағы да үй салайық та, өзіміздің үйлеріміз жоқ болып кетті ғой. Е, Челси, мына майдалы. Алмаздар вообще былай шығады деп ойламадым да. Ну, бош анасы. Жеттім ғой әйтеуір тағам. Ну, анау аралдағыны айтшы де, қырғын. Мен түсім қызық болды де. Сенің түсің қызық болды. Еще оның жанымызда ана беті қан қан ұйықтай алмай жүрді ғой жанымызда. Е, иә, е, айтпақшы, ана алмаздарды алып қой да сен. Гуччи түрсе, мен гила алғаншы, мына шашың че то ұнамайды. Е, мен өзіме де қалдырып аламын. Е, негізі бұл өтірік шаш. Е, киініп, шамал салонға барып алайық. Е, Челви. М? Челви, е, мынау өтірік тас қой. Е, ана шаталға болғанда ана жерде тастарды алып аламын, жабысып қатып қалған. А, ну, мен туалетке кеттім, айбаш. Е. Айбаш, мына есік қандай, қандай? Е, Ойбай. Білмеймін. Ойбай, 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 ойбай. Кет, кет, кет. Ойбай. Қақа таптыламыз. Білмеймін, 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 білмеймін. Кайф, кайф, иә. Замогымды сырып алайын. Е, кайф екен да. Е, тота, мынаны шомыламыз ба? Е, су диск ма, жып жылы да. Мен мына өтірік тасымды алып қой, жаңадан өсілемін мен жаңадан. Шашымды алып бер дейсің ба? Е, алып бес. Е, шашымды алып берейін ба? Пышақпен алайын деп жатырмын шашымды. Иә, а, жаяу, е, жаяу, жай кесе бер. Ө, мен шашым, әкел тағы бір шашың қалды. Тағы, тағы, тағы бір тал тасымды. О, е, бұл де мына тасым, тасым қанап кетті ма? Шашың ба? Е, басың қотыр екен сен. Е, то қотырлыға тиіспесін, тиіспей ақ қоймадым ба? Е, не істейміз, е, айтпақшы. Ендігі бизнесіміз бар ғой, нубик, мыналардың бәрін сату керек та, мынаның бәрін. Е, тоқта, е. Талпа. Бұлар- Ойбай, е, жаным қалмады ғой. Мынаның бәрін сату керек та, ақшасын алу керек та, и сосын салонға барып реттеуіміз керек, иә. Е, е, салонға барғанда не ғой, анандай ше, не еді, мына қойлардың датысын алып қояйық та, соғымға дейміз. Е, шашлик жейсің. Е, Шашлик. Шашлик, е, тұздарды. Еш. Е, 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 Чап. Е, е. Чап. О, білем, сойып алдым. О, а, беш, етін беш. Шашлик. Е, біз бомжбыз ғой. Ай, Мә. шекер жеп алайыншы, мә. Е, е, пісілейік та, е, бір қойдың терісін өртейміз. Айтпақшы да, кеттік, е, үй іздеп келейік, квартира іздеп келейік. А, мен кілем қойып аламын да. Ну, кеттік, саған екеумізге де гил алайықшы, гил. Е, давай, сен сақалыңды майлап алсай, сақалың торт болып кеткен ғой сенің. Сақалымды алып тастаймын мен про боламын. Е, біз енді байымыз, сосын барып қыздармен танысамыз. Ана анаған рахмет айтайық та, жүргенді қал жанымызда қалап. Оу, рахмет еш. Сендер епті, е, сондай. Е, Thank анау- you and fuck you. Hi. Түмә, юә. Е, қой, ол бізге ақша берді ғой. А, иә, неғып үндеусіз кетіп қалды? Е, ол ше біздің кайфымызды көремей жатыр ғой. По кайфу. Иә, е, мына арада. Е, диктофон сатып алып жұмыс істейміз ба? Ебай, мынау әкімнің үйі ғой. Е, бай әкімді білемін мен. Давай, Е. давай, тонап тастамадық қой конкретно. Е, мен бай е, тонасақ, анау қайтадан алаға деп өледі. Е, енді маған похуй нах, енді таппайды бізді конкретно. Е, Е, қойма сен. Қаш, ну қаш, шық та, анда гаилер келатыр, полициялар келатыр. Ойбай. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my